началась чуть более 10 лет назад. Тогжан Ахметовой сейчас 37 лет. Она прожила в браке с салафитом 8 лет и родила ему 5 детей. Я преподавала в одной из школ, сельской школ. В тот момент был такой какой-то интересный период, конец года учебного, много работы, и я познакомилась с одним мужчиной, который приезжал, там, привозил детей. Мы познакомились, завязалась беседа, мы стали общаться. Стала замечать, что он прикладывается к алкоголю. Я думала, что все-таки могу как-то исправить, а потом резко перестал. Он начал читать намаз. Чтобы его не огорчать, я одела эту одежду. Все это подтверждалось хадисами. В каждой семье радикалистов есть свои правила. По словам Тогжан, сподвижницы пророка должны носить такую одежду. Они покорны со своими мужьями, должны следовать определенным устоям, чтобы его не огорчать. Но абсурд я уже потом позже заметила. Нельзя общаться со своими близкими родственниками только с позволения мужа. Нельзя выходить на базар и покупать продукты, мясо, тем более это харам, да. Прививки тоже нельзя. И обращение к нашей современной медицине тоже нельзя. И видя своих детей просто вымирающими, и я каким-то путем выбежала в аптеку для того, чтобы купить антибиотики. Я переступила эту грань дозволенного, я побежала за антибиотиками, и в этот момент встретила свою одноклассницу, которая увидела меня, она только по голосу меня узнала. И мы расплакались, и она сказала: собирайся. И вот так я оказалась в Алмате. Мы снимаем с детьми, арендуем помещение, жилье. Пусть это небольшая квартира, но мои дети, уже девочки, они посещают классы Домбры, они оживились, они с удовольствием. У меня открылись новые возможности, я работаю, даже не на одной работе, на 2 работах. Я справляюсь с этим. Еще одна героиня также оказалась в плену у радикалиста. Если муж Тогжан не стал искать ни детей, ни жену, то у следующей героини все наоборот. Айгуль Умаровой сейчас 34 года. Она прожила в браке с гюленистом и родила ему 5 детей. Мені күйеуім шілде айында түрік мейрамханасына жұмысқа тұрғызады. Нұржидіннің адамдары сол мекеменің бастықтарының бәрі Нұржидін адамдары екенін білдім. Олардың бәрі түріктер. Біздің Қазақстанда ол діннің өте қауіпті деп санаймын, өйткені біздің қазақстандық мықты студенттеріміз, оқушыларымыздың бәрін сол дінге уағыздап бұрмалап жатқаны бар. Ең өкініштісі осы. Жастарымыз сол дінге кіріп бара жатыр. Біздің шенеуніктер де, саясатшылар да сол жерде жұмыс істеген жердегі түрік аспазы маған менің күйеуімнің де сол дінге қатысы бар екенін айтты. Неожиданностью для Айгуль было то, что после того, как он стал одним из Нурджелар, ему в мае этого года удалось закрыть кредит в $30 000. Біз ипотекаға үй алған болатынбыз. Сол ипотекаға алған үйімізді банк уже біз өзіміз неге қоямыз, өзіміздің рыночный бағамен үйді сатып, арғарата қанша ақша жетпейді, сіз өзіңіз бізге солай қарыз болып қаласыз дегенде, күйеуімді $30 000 қаржы май айында алып, үйді полный өзінің атына сатып алады, өзінің атына аударып алады. Сол жағынан көмектесті деп ойлаймын. Бұл психология жағынан өте қатты әсер етеді бұл дін. Нурджелар никак не отличаются от обычных граждан, несмотря на то, что они в другом религиозном направлении. В России и Узбекистане данное религиозное течение запрещено, а в Казахстане они набирают обороты. По словам нашей героини, у приверженцев этого направления есть свои правила. Бірақ 5 уақыт намаз оқиды. Аптасына 2 рет жиналады, діни уағыздар оқылады дейді, зікір айтады, басқа өте құпия ол жақтарын көрсетпейді, бізге естімейміз, өйткені
бұл жағынан хабарым жоқ не айтатыны, бірақ бұл діннің өте біздің Қазақстанға қаупі төніп тұрғанын білемін. На данный момент у Айгуль с супругом след этого года теперь идут судебные тяжбы. Сол айтқаннан бері мені күйеуім 18 тамызда үйден кішкентай баламмен қуып, исламша талақ дедім, талақ бердім деп, үйден қуып жеріп, 4 баламды бермей отыр қазір. Мен заңды түрде тартып аламын деп, заңды түрде заңға жүгініп отырмын. Барлық Алмалы ауданының сотына қазір заңды түрде ажырасып жатырмыз. Одан кейін ювенальды сот бойынша өз балаларым кәмелет жасқа толмаған. Бірақ күйеуім қазір менімен қанша нетіп жатыр, бермеймін, балалардың бәрін өзім алып қаламын деп. А вот другая история. Серик Рышанов решил стать радикалистом, насмотревшийся видеороликов про джихад в интернете. Сейчас он не приверженец радикально-религиозного направления. Примерно в 2004-2003 годах я очень, когда был увлекся салафией, я отрастил бороду, у меня была длинная борода, жестко в семье запрещал все, что имеет глаза, так скажем, музыку запрещал слушать. И у меня была такая идея фикс поехать воевать на пути Бога. А в то время, конечно, была на слуху Чечня. Конечно, большую информацию я почерпнул из Ютуба, тогда очень много было роликов из Чечни, из Дагестана. Вот. Но увидев эти противоречия с Кораном, я эту мысль оставил. И потихоньку начал отходить от этих радикальных мыслей под воздействием именно Корана. То есть я Коран начал изучать самостоятельно. Когда я изучал Коран под чьим-то руководством, естественно, мне давали свою интерпретацию. По его планам, он должен был сам собрать команду джихадистов и бороться с коррупционерами и разгульной молодежью. После чтения Корана в оригинале поменял свое мнение и изменил свой образ жизни. Семья, дети, родственники, конечно, обрадовались после того, как я изменился, потому что я очень был, я диктатором был, конечно, в семье. Основная масса моих требований это были в виде запретов, то или иное, начиная от одежды жены, пища, с кем говорить, с кем не говорить, смотреть, не смотреть телевизор и так далее. То есть мы там дома были, я, так сказать, небольшую организовал духовную тюрьму для своей семьи и своих детей. Но, слава Богу, с помощью Корана я от этого отошел, потому что четко увидел заблуждение этой идеологии. Это путь в никуда, это не богоугодный путь. Бірінші, қарапайым халықтың көзқарасын айтайық. Куаныш Абишев, теолог. По его словам, в Казахстане около 20 тысяч приверженцев религиозных радикальных сообществ. Дәстүрлі ислам деген сөз конституцияны мойындайтын, елдің ата заңына, ел басына бағынатын. Екінші, салт дәстүрге деген құрметі бар, салт дәстүрді ұстанатын. Үшіншіден, еліміздің дәстүрлі ең негізгі басты ұйымы болып табылатын Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының мойындау, соның пәтуасына бағыну. Осындай үш бағытпен біз қысқа нұсқа енді дәстүрлі исламды ұстанады деп айтсақ болады. Ал енді ғылыми кішкене тереңірек кірсек, дәстүрлі ислам деген кезде біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі мен Құранның аяттарын үлкен ислам ғалымдарының түсіндіргені бойынша түсінуі деп айтамыз да. Согласно информации КНБ, только с начала 2017 года в Сирию и Ирак отправились 870 человек, которые в составе террористических группировок участвуют в военных конфликтах. Из них 500 несовершеннолетние. 260 детей погибли в результате военных конфликтов, либо пропали без вести. 125 человек вернулись на родину с террористического лагеря. 57 человек привлечены к уголовной ответственности. Стоит отметить, что в прошлом году количество боевиков с Казахстана было намного меньше. Ең маңызды жеке кездесу рөліне. Өйткені көпшілік орында әркімнің жеке пікірін білу қиын жағдай. Немесе кімнің қалай қабылдағанды білу қиын жағдай. Ал жеке сұхбатта сіз бірінші оған диагноз қоясыз.
Бірінші оны өшіріп тастап, оны өзіңіздің дәлелдеп тастамайсыз. Әйел мен әйел сөйлескен дұрыс. Өйткені әйелдің логикасы бөлек, ол үйде бала қарап отыр, оның ой өрісі басқа. Сол себепті әйел мен еркек сөйлесу нәтиже өте аз береді. Сосын ол шариғаттың шеңберінде де дұрысқа жанаспайды. Өйткені кейде жеке қалып қоятын жағдай болады. Сол себепті бізде әйел мен әйел сөйлесіңіз дейтін оңалту орталығының бөлек филиалы бар. Ол жерде әйелдер сөйлеседі. Ал біз тек еркектермен ғана жұмыс істейміз. Жалпы қазір Алматы қаласы дін істері жөніндегі басқармасы мен жергілікті полиция өкілдері арасында меморандум бар. Бірге қойылған құжаттар бар. Сол құжаттар бойынша кеңес беру және оңалту орталығына жергілікті полиция өкілдері өздері әкеледі. Яғни олар өздері келеді. Сол өздері әкелген кісімен сол жерде отырған теологтар, оның бірі менмін, сөйлеседі.